Barchaga assalomu alaykum. Bugungi video roligimiz Qoraqalpoq ruhlarining biri bo'lgan Qitoy ruhi haqida bo'ladi. 14 ruh arasida kiradigan Qitoylar 12 ruhga bo'linadi. Bular Bessari, Beksiyek, Qazayaqli, Qayshili, Anna, Quyun, Aytike, Sheruvchi, Aralbay, Manjuli, Yaqi Manjuli, Bo'qli Qitoy ham 40. Bu ruhlar teri ham ko'chalarga bo'linadi. Bularning barlig'in qo'shib hisoblaganda Қытай ұруы ұлымы 62 ұруды өз ішіне алады. Тамғасы шөміш, ұраны ұлытау. Бұның себебі 16-шы қам 17-шы әсірлерде өзілері жасаған жерлеріне байланысылы. Бердақ бабамыз да Қытайлардың ұраны ұлытау болған деп айтады. Қытайбек қам қой жинады, қойы жаһанге сыймады. Ала тауларды жайлады, ол тау ұран болған екен, дейді өз шежересінде. Қытай қауымының көпшілігі әйемгі замандардан бері Әзірге Шымбай, Тақта көпір, Кегелі, һәм Жаңадария бойларында жасаған. Қытай қауымының басшылары араб халқымен қарым-қатынаста болып, ислам дінін ерте 790 жылдары қабылдап, Қарақалпақ еліне таратқан. 1912 жылы қытайлардың саны 25200-ге жақын болған. Сол уақытта қарақалпақтардың 27%-ін құраған. Қытай тайпасы һәм оның руы хақында тарихта апсаналар көп. Апсанада Қазақстанның Шелқара деген жерінде Ұлытау жерлері болған. Бұл жерде Тәуекел ханның қол астында Қарақалпақ ханлығы болған. Оны Қазақ ханның баласы Төре Батыр басқарған. Сол уақытлары 40 Қарақалпақ руының биі Қытай төбет бажал салықтарын бөліп беруді өкпелеп ханды өлтіреді. Кейін қазақлармен ұрыс келіп шықпау үшін Ұлытаудан көшіп кетуге мәжбүр болады. Бұл апсана арқалы Қытайлар Ұлытау жерлерінде жасаған һәм ұраны Ұлытау деп келтіріледі. Қазаяқты, Қайшылы һәм Бессары ұруларының бірлесуінен Бексейіп ұруы пайда болған. Қайшылы һәм Қазаяқты ұрулары хақында апсанаға келсек, Бұхара ханы зияпат өткізеді. Оған Қайшылардың атасы Байбұлат шейх һәм Қазаяқтылардың Сұнақ деген батыры мұрат етіледі. Әрбірі өзлерінің атын айтқанда хан оларға өзгеше тамға берген. Байбұлат шейхқа қайшы берген, сол арқалы қайшылы руы пайда болған. Шұнаққа ғаздың аяғын берген, яғни ғаз аяқлы, қаз аяқлы руы пайда болған екен. Бұл екі ру 17-ші әсірдің 70-ші жылдарында пайда болған. Ал Айтеке, Шеруші, Құйын, Анна рулары болса, 16-ші әсірлерде пайда болған рулар. Қарақалпақ хан Өзбекстан халық шайыры Ибраим Юсуп та Анна руынан болған. Сұның менен видеороликіміз өз жұмағына жетті. Видеоролик ұнаған болса, подписацияға лайк түймесін басып, пікірлеріңізді комментарияда қалдырын. Диққатларыңыз үшін рахмет.